Достар, қайырлы кеш, қалайсыңдар? Бүгін әкеге баратыр. Неге? Әкеге. Неге барамыз әкеге? Әке бізге овощ, фрукты аламыз деп айтты. Қазір, достар, біз базардың алдында тұрамыз ғой. Мына жерде қазір, мына жерде былай барамыз да, оңға бұрылсақ, базар тұрады уже. Сол жақта қазір базардың сыртында овощ, фрукты сататын, овощ, фрукты деген жеміс жидектер, достар, көкөністер сататын. Сондай андай рядтар бар да. Соны қазір көрсетеміз. Қазір күте тұрыңдар, иә? Көктем базары. Көктем базарында біздің әкеміз жұмыс жасайды еще, иә? Не жұмыс жасайды әкем? Кілт жасайды. Кілт, домофон жасаймыз біз. Біз ал үйде қаламыз. Қазір біз сол овощ, фрукты сататын, су сататын жерлерден, ой, су деппін ғой, су. Ана бала суды алып жатқанын көріп, су деп қалыппын ғой. Достар, ана бала ақылы екен осы, су алып кетіп жатыр міне. Міне базар. Мына жерде мына ішінің бәрі қазір жеміс жидектер, қауын, қарбыз сатады. Жаңа істеме. Еще. А, светофорда қазір өтіп алайық. А? Да, да. Иә. А, светофордан өтіп алайық, достар, сосын қайтадан мына жерге кіріп, сендерге көрсетеміз овощ, фрукты сататын жерлерді. Күшті уже ана жерде. Адамдар алып жүр ғой міне. Ал, кеттік. Сосын не? Достар, біз келдік. Е, абу, тоқта, машинаны қара. Мына жерлердің бәрі овощ, фрукты сататын жерлер. Көрдің ба, достар? Көктем базары. Қазір біздер зат аламыз. Алуға келіпті ғой өзі, иә? Тандырман деп жазып қойған, сосын осы жақтан алып. Алып кел, Абош. Молодец. О, молодец. Күшті нан ба? Ә, иістем ашылады ғой. Достар, біз жүзім алдық, банан алдық мында. Сосын нан алдық. Картоп пен пияз алып алдық та, қайтып үйге қайтып келе жатырмыз. Нұрмұбарак екеуміз ғана, Абылайхан атамен қалды базарда. Достар, біз жаңа базардан келдік. Нұрмұхаммед үйде ұйықтап жатыр еді ғой. Үйге тастап кетіп едік бұны. Ояттық. И Нұрмұбарак екеуміз келдік. Абылайхан әкесімен қалып еді. Қазір велосипедпен, велосипедпен Нұрмұхаммедке, Нұрмұбаракқа самокат алып келе жатыр. Ау. Иә, абоштар әкеле жатыр қазір саған. Екі інісіне Абылайхан әкесі велосипед алып келеді қазір. Самокат алып келеді. Давай түсеміз. Иә, сосын айдайсыңдар. Қазір, достар, сәл күте тұрыңдар. Ат маған, аты маған бекер жатыр. Обещать ма сен? Ма оны. Мені атым келе жатыр. Өйткені ма- Достар, қазір әке велосипед, самокат алып келе жатыр. Нұрмұхаммедтің эмоциясын бірге көреміз. Достар, біздің әкеміз келе жатыр. Көрініп тұр ма сіздерге? Міне. Міне қазір әке келеді. Иә, келіп қалады қазір. Күте тұрыңдар. Мына жерге тұрайық. Қой. Иә, қой, қой, осы жерге қой. Иә. Қазір, достар, кішкене әкесі жақындасын. Е, Нурик, берген, Нурик, мына жерге тұр. Ей, Нурик деймін. Келіп қалды, қазір, қазір, қазір. Нурик, Нурик, бері кел деймін, мына жерге тұр. Нурик, мына жерге тұр. Бері кел. Ана газелдің артында әкесі. Нурик көріп тұрған жоқ, Нұрмұбарак көріп тұрған жоқ. Қазір күте тұрыңдар, достар. Вау! Жүгір, жүгір, Мүбәрак, жүгір! О, күшті екен ғой, ей. Нурик, қалай екен? Жақсы. Абош велосипед мініп келді ғой, достар, көрдіңдер ма? Unpacking жасаймыз. Нұрболараққа самокат. Таза емес, бірақ таза емес. Мә, күшті екен ғой велосипедің, Абош. Тема, тема, красавчик. Мына су қойып келем. Ашып распаковка жасайсың ба? Жасамай ақ қоясың ба? Жасап тастайсың аздан. Уа, достар, көрдіңдер ма? Әкесінің тұлпары, мынау Абудың тұлпары, мынау Нұрмұхамедтің тұлпары, мынау Нұрмүбарактың тұлпары, мынау тоже Нұрмүбарак. Менде ғана тұлпар жоқ, қалған бәрінде тұлпар болды ғой, а. Менде машина алғым керек болды ғой. Ya ama şu babayı sosyal vereyim ha. Тамақ шай дайын, иә. Бәрін бір сөйтіп алайын да. Давай, кеңде бір мінетін көлігім болса, айдап кететін едім ше, мә. Достар, мен бұйырса 2025-те осының қарасын аламыз. Қара тоқсан аламыз. Ей, давай. Балалар, машина келіп қалмасын. Мубиш, машина келе жатыр, қаш. Ей, артқа қайтыңдар, машина келе жатқан жоқ па? Давай, баса бер, Абу, баса бер, паркке қарай баса бер онда. Айша, тез өтіп кет, тез өтіп кет. Ей, Нурик. Абош. Давай, әкесі. Бәрінің көлігі бар әйтеуір. Гранта болса да алу керек биыл.